Бүгін президент табысы төмен отбасыларды мемлекет қамқорлығына алуды тездетуді тапсырды. Әлеуметтік көмекті 1-ші шілдеден емес, 1-ші сәуірден бастап беруді ұсынды. Яғни келер айдан бастап 830 мың қазақстандық әлеуметтік көмекті көтерілген мөлшерде ала алады. Және оны алудың талабы жұмсарды, енді мемлекеттік жәрдемақы тағайындалар тұста отбасының жалақысы мен 4-түліктен түсер табысы ғана есептеледі. Енді өңірлерге ойса, Қарағанды облысының Абай ауданында атаулы әлеуметтік көмекті небәрі 15 отбасы алады. Енді бір айдан соң кейін бұл тізім 300-ге жақындайды. Бұған қоса кәсіп ашамын деген аналарға қайтарымсыз грант беріледі. Мемлекет тарапынан жасалып жатқан осы және өзге де жеңілдіктер жайлы халыққа жан-жақты түсіндіру үшін арнайы жұмыс тобы жолға шықты. Олар үй-үйді аралап, аналарға ашық әрі анық ақпарат бермек. Қазіргі таңда 200 адам алса, бізде әлеуметтік көмекті келесіде 2000 адам алатын деп күтіп отырмыз. Енді сол адамдарды шақырып, келіңіздер, осындай оқу бар, бізде кәсіптік оқу болады. Және көп балаларым аналарға 500 мыңнан грант берейін деп жатыр ғой, қайтармайтын грант. Соны түсіндіріп, сосын өз жұмысын ашу үшін, кредит алу үшін соның бәрін жағдайын түсіндіріп жатырмыз.